Егер әлемнен тыс шыға алсаңыз, біздің үйіміз жердің қаншалықты бір күріш сияқты кіші екенін көретін едіңіз. Бұл көріп тұрғаныңыз біздің галактикамыз. Одан әрі алысқа кететін болсаңыз, басқа миллиардтаған галактика көресіз. Әрине, бұл галактикалардың ішінде миллиардтаған планеталар бар. Бәлкім бұл планеталардың ішінде басқа өмірлерде болуы мүмкін. Мұны шамамен ешқашан біле алмаймыз. Өйткені ең жақын галактикамыз Андромедаға бару үшін 2.537.000 жарық жылы. Яғни бұл галактикаға 2,5 миллион жылда ғана жетіп бара аласыз. Андромедаға бармай тұрып, өз галактикамыз құс жолына да қарайық. Біздің галактикамызда да өте керемет, өте қызықты планеталар бар. Корот 7b, тас жауын планетасы. Бірінші болып өзіміз білетін жаңбырларды айтайық. Жаңбырлар әдетте су, көңіл күй түсіретін және дымқыл. Корот 7b планетасындағы жаңбырлар бұған ұқсамайды. Бұл ғарыш объектісінің бір жағы өте ыстық, қалған шардың жартысы салқынырақ. Ыстық жағының бетінің температурасы 2600 градусқа жуық және бетіндегі жер тастары еру үшін артығымен жеткілікті. Сол себепті жартастарды дүниеде суды буға айналдырғандай айналдырып жібереді. Шардың салқын жағының температурасы 190 градус. Осылайша ыстық жағындағы буға айналған тас бөлшектері үлкен тас бұлттарға айналып, желдермен салқын жағына дейін ұшып, бұл бұлттар тасқа айналып 190 градустағы тозақ салқындығына магма жаңбыр сияқты жауып жатыр. Бұл нағыз бір тас жаңбыры. Бұған өз көздеріңізбен куә болғаныңызды ойлап көріңіз. Күннің әр сәтінде тоқтаусыз аспаннан орасан тастар жауып жатыр. HD 189 773b шыны жаңбыры планетасы. Жерден шамамен 63 жарық жылы қашықтықта орналасқан HD 189 773b өлшемі бойынша Юпитерден сәл-ақ үлкен. Барлық бұл әдемілігінің артында қорқынышты нәрселердің болуын елестетіп көріңіз. Планетаның ерекше түс болуының себебі атмосферасында силикат бөліктері көп болғандығынан. Құм немесе шыны деп ойлаңыз. Планета сағатына 8700 километрлік жылдамдығымен желмен қапталған. Дыбыс жылдамдығынан да жылдам желдер. Бұл алдыңғы тас жаңбыр планетасынан да қатты қорқынышты. Тек көріністі елестетіңіз. Бұлттар көкжиектің артынан келеді. Күн күркіреуінен шыққан қорқынышты дыбыс. Жел кенеттен сағатына 8700 км жылдамдыққа көтеріліп кетті. Аспанда қою жаңбыр жарылып жатыр. Жаңбырлар бұл жолы тас емес, тіге шынылардан құралған және шыны бөлшектері атмосфераның ішінен жылдам өтіп, атмосфераны жарып жібереді. Өйткені планетаның бетінің ыстықтығы соншалықты, кремний бөлшектері тұрақты болған желдердің себебінен шыны формасына кіргенге дейін тығыздалады. Мұндай бір боран дүниеде кенеттен орын алғанда еді, экватордың айналасынан тек 5 сағатта айналып және барлық нәрсені тегістеп, сыпырып, адамдарға әлемнің ең ауыр тәжірибесін көрсететін еді. HD 209 458b жел планетасы. Жел туралы айтып тұрған бедік. Ол ештеңе емес. Бұл кіші әлсіз желдер HD 209 458b желдермен салыстырылған кезде тек қана кіші бір самал болып қалады. Газ бұлттарынан болған планеталардың күнге қараған жағының температурасы әдетте адамды таң қалдыратын 956 градусқа жетеді. Қараңғы жағындағы температура 700 градустан кем емес. Екі жақта да бұл градустың кішкене айырмашылығы өте күшті болған желдердің себебінен. Бұл жерде секундына 10 км жылдам желдер, сағатына 36.000 км-ге дейін шығады. Дыбыс жылдамдығынан 29 есе жылдам. Бүгінге дейін дүниеде болған ең жылдам жел 1999 жылында Оклахомада бір дауыл кезеңінде болған еді. Және де жылдамдығы сағатына 580 км-ге жақындаған еді. HD 209 458b планетасындағы кезекті желден 73 есе баяу. Егер бұл планетада аяқ ұшында тұруға тырыссаңыз, желдерге қосылып бүткіл планетаның айналасын шамамен 1 сағат 72 минут ішінде ұшып, айналып шығатын едіңіз. Бірақ ішімдегі бір дыбыс бұл ұшу кезеңінде шамамен шыдай алмайтын зардаптар шегетіндігіңізді айтып тұр. Трес 2b ең қараңғы планета. Келесі аялдама тек қана қараңғылық. Күн жүйесінен 750 жарық жыл қашықтықта орналасқан Трес 2b планетасы бетіне түскен күннің 1%-ін көрсетіп, біз осы уақытқа дейін тапқан галактикадағы ең қараңғы планета. Себептерінің бірі планетаның айналасын қаптаған күн жұтатын газдар. Планетаның үстінде бір астронавт киімінде тұрған кезде фонарды қостыңыз, бірақ сәулелер жұтылған. Еш нәрсенің көрінбейтіні бір дүние. Ғалымдар бұл планетаның неге осынша қараңғы екенін тоқтай білмейді.
Планетаны қорқынышты етіп көрсететін ерекшеліктер тек қана бұл емес. Сондай-ақ бұл шайтанға ұқсаған газ шарының кейбір аймақтары отқа тасталған көмір сияқты жанып тұр. 55. Cancri-E алмас планетасы. Бұл планетаны былай айтатын болса, қараңғылықтан басқа барлық нәрсе бар. Ғарышта бір алмас сияқты жарқырап тұр. Мұның себебі шынында да үлкен бір алмас болғандығынан. 55. Cancri-E атты бұл планета біздің жерімізден 2 есе үлкен және 3-тен 1 бөлігі таза алмасты құрайды. Планета көміртегімен қапталған және өте тығыздығынан таза алмас формасында. Бірақ толқымаңыз, өйткені алмас планетасы жерден 40 жарғы жыл қашықтықта. Алысқа барып өте көп алмас табылған бұл планетаның сізге ұсынған бұл әдемі, шексіз мөлшердегі алмастарды қолға кіртіп, дүниеге алып келсеңіз де, алмастың құнын жоғалтуына себеп болып, және дүниедегі алмастарды бағасыз етіп қоятын едіңіз. Сол себепті бұл таңғажайып планетаны тек қана сырттай тамашалағанымыз жөн. HD 188 753 AB 3 жұлдызы бар планета. Star Wars фильміндегі 2 жұлдызды планета есіңізде шығар. Бірақ шындық өмір ғылыми фантастикадан да өте таңқаларлық болып келеді. Жерден 149 жарық жыл қашықтықта орналасқан 3 жұлдызға ие болған бұл HD 188 753 AB планетасында өмір сүргеніңізде еді. 3 көлеңкеңіз болатын еді және 3 басты жұлдыз бір-бірінің жолын кесіп өткені үшін үздіксіз күн тұтылуына куә болатын едіңіз. Әрине, ғарыштағы ең әдемі күн шығуын және ең қызықты күн батуын көретін едіңіз. Таң ертең оянған кезде аспанда 3 күннің шыққанын және 3 күннің батқанын көргеніңізді елестетіңіз. Егер дәл қазір сол планетада ғайыптан пайда болсам, ауа жетпеуінен және ыстық температурадан өлетін едім. JJ 1214b океан планетасы. Енді мұхиттың ортасында тұрғаныңызды елестетіңіз. Аспан әдемі бұлттармен бірге тым көк, бірақ көзге көрінетін жер бөлігі жоқ. Барлық жерді айналсаңыз да шексіз су. Жерден 47 жарық жыл қашықтықта орналасқан JJ 1214b есімді бұл планетаны серуендесеңіз дәл солай болатын еді. Жердің 70% сумен қапталғанын бәріміз білеміз. Бірақ былай қарағанымызда, жердің қабаттармен бірге жалпы массасы 0,005% болады. Ғалымдар көрші планетамыз JJ 1214b-ның жалпы массасының 10% су екенін айтып отыр. Яғни бұл планета километр деген тереңдіктермен үлкен бір океан қаптаған. Планетаның радиусы жердікінен 2 есе үлкен. Жалпы планета жерден 6,5 есе үлкен. Жердің 11 километр тереңдігінде океандарды өмір сүретін жануарларға қарайтын болсақ, кім біледі, ол планетада қандай түрде, қандай мөлшерде жануарлар өмір сүреді. Gliese 437b жанып тұрған мұз шары. Келесі планетамыз химия туралы біліміндеген шындықтардың астан кестеңін шығарады. Өйткені бұл планета оттың ортасындағы үлкен бір мұз шары. Gliese 436b планетасының мұзды беті оттың ішінде үздіксіз 439 градус температурада лапылдап жанып тұр. Барлық жерде жанып тұрған мұзды қабаттар. Жарайды, мұз қалай ғана химияның ережелеріне қарсы келіп, оттың үстінде 439 градуста еш қимылдамай, ермей қатып тұр. Планетаның тарту күші соншалықты күшті. Бұл тарту күші мұзды өз ядросына қарай тартып, күшті тығыздықпен ұстап тұр. Қанша жанса да, буға айналуын бұғаттап тұр. WASP-12b тозақ планетасы. Шын тозақ дәл осы жерде. WASP-12b есімді бұл бейшара сәтсіз планета өз серігі болған жұлдызға жаймен жем болып жатқан сияқты. Жұлдызына өте жақын орбитада елестете алмайтын ыстыққа жетіп, жұлдызынан да өте жылдам және артығынан да айналып, планетаның бөлшектері ажырап, өз жұлдызына барып қосылып жатыр. WASP-12b шамамен Юпитермен бір мөлшерде болса да, әр секундта массасынан 6 миллиард тонна жоғалтып жатыр. Тіпті соншалықты тез бөлшектеніп жатыр. Енді бір шар емес, жұмыртқа тәрізді. Бетінің ыстықтығы 2200 градус және бұл жерде бір жыл 26 сағатқа тең. Кеплер 438b жерден тыс өмір сүретіндердің планетасы. 470 жарық жыл қашықтықта орналасқан Кеплер обсерваториясы тапқан және Кеплер 438b деп ат қойған бұл планетаны әртүрлі таңғаларлық ерекшелік болғандықтан емес, болмағаны үшін айтып тұрмын. Өйткені қазірге дейін табылған планеталардан жерге өте ұқсайтын планетаның бірі. Жер ұқсату индексі басқа бір планетаның жерге ұқсастығының стандарт бір өлшемі бар болғандықтан, бір балы әр жағынан дүниемен тең болғаны, 0 балы да жерге мүлдем ұқсамайтынын білдіргендіктен
Kepler 438b таң калдырып 0,88 балл менен жерге окшоо индексине ээ. Өтө сейрек әрі ерекше болгон Kepler 438b гарышта өмүр сүрүү үчүн ар түрлүү алгы шарттары бар және эң бастысы жер сыяктуу жартасты басты жулдузуна болгон жакындыгы және кашыктыгы толук баланста және өмүр сүрө алатын аймакта орналаскан. Суу ресурстары, климаты және басқа ерекшеликтери менен жерге өтө окшос болгон Kepler 438b тапкан эң огаш және эң кызыктуу аспан объектисинин бири. Адамга окшос басқа да жаратылыштардын үйү болуу мүмкүн. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болса, кай планетага барып өз көзүңүз менен көрөтүн едиңиз? Пикириңизди комментарийга калдырыңыз. Осындай видеоларды өткүзүп алмау үчүн каналга жазылып, коңуроошаны басып коюңуз. Мына жерге басып Сингапур тууралуу видеону көрсеңиз болот. Ал мына жерден Солтүстүк Кореяны көрсеңиз болот. Мына жерден де каналга жазылыңыз. Келесі бейнелерде көрүшкенче, мен Мардан.